Бурштага Жонгерді таныстырып өтейін. Қырғыз Республикасының Жонгері салмағы 77. Не, Манас Темірбековтің рекорды сіздердің назарларыңызда. Жекпе-жекті жеңіске жеткен алтауында жеңілістің әші дәмін татқан қырғыздың палуаны Манас Темірбеков. Ал енді октагонның қызыл бұрышындағы оның салмағы 77 келі, бойы 176 сантиметр, жасы 33-ті, екі жекпе-жекті жеңіске жеткен, біреуінде жеңілістің әші дәмін татқан Қазақстан Республикасының панкратионынан біріншілігінің финалисті, және де Қазақстанның жекпе-жектен чемпионы Алаш Прайд клубының өкілі Қазақстан Алматы Жандос Исабеков. Не, спортшылардың қардымен таныс болдыңыздар. Ал жекпе-жекті бастауға дайынбыз. Әр қайсы 3 минуттан тұратын, кешірметтен 5 минуттан тұратын 3 раундтық жекпе-жек. Удачи. Спортшыларға қорғанысты ұмытпау қажет. Кез келген осы аралас жекпе-жек төрешісінің атлеттерден өтінетіні осы ғана. Дәуренбек Жақаев октагонда, міне қырғыз жігіті Манас Темірбеков. Енді Манас есімінің қырғыз ағайын үшін қаншалықты құнды екенін біз жақсы білеміз. Ал Жандос Исабеков жекпе-жекті бастауға дайын. Енді бұлай түр тұлғасына қарайтын болсақ, Манас Темірбеков ірілеу көрінеді. Хайкик өте қауіпті көрінген. Бірақ байқауымша қазақстандыққа бұл жағдай сондай қатты әсер ете қоймаған секілді. Нетседен теуіп қарсыласын тепе-теңдігінен шығарып жіберуге тырысады, теңселтіп жіберуге тырысады Жандос Исабеков. Я бойдың ұзындығы бұл жерде өте маңызды. Бойызы спортшы үшін дәл осындай алыстан соққы жұмсау үшін. Сонда да қазақстандық спортшы мелінше кеудеден ұруға тырысады. Сонда джептермен қазір аяқ алысы жаман емес Жандос Исабековтың, не көрдіңіздер ғой. Сол тізеден дәл соғып теңселтіп жіберді қырғыз азаматын. Қалай болғандары өте ауыр жекпе-жек күтіп тұр біздің отандасымызда. Ал күреске келгенде әрине қырғыздың бас мекендігін байқап тұрмыз. Сондықтан да мен енді осы жекпе-жекке Жандос Исабековтың бапкерлері күресу кезінде қарсыластың тегдайынан қорғану үшін айла амалдарды үйретті деген үміттемін. Қазір бір мәрте жығып алды, төрешілердің есеп қалғаны анық, бірақ қырғыз жігіті біздің спортшыны ұстап тұра алмады еденде. Міне тағы да енді қарсы шабуыл. Жандос екінші рет жығылып қалды, бірақ соққына жаудыра беру қажет. Әйтеуір біреуі діттеген жеріне тиет. Ең басты шүйдеден ұрмау керек қазір. Жоқ, шүйдеден ұруға болмайды. Ал қырғыз жігіті бәрі төрешіге шағымданған жоқ, себебі өзін қасақана шүйдеден ұрмағандығын түсінеді. Қазір Исабеков ішке қарай өтіп барып қарсыласты еркін күресінің әдісімен құлатуға тырысқан. Біздің Жандос жұдырықтасуда қырғыз жігітінен басым секілді. Сондықтан да жұдырықтасуға көбірек көңіл бөлу керек. Өте жақсы, міне бір тейкдаун бар. Енді осы жерде мүмкін Манасты орнынан тұрғызбай соққан дұрыс болар. Әрине, егер қарсылас болған мүмкіндік берсе, себебі қарсыласының теге өрінде екендігін айттық қой біз. Бірақ Жандоста қарап қалмайды міне. Қазір мойнынан қыса ұстап, меніңше өзіне тартуға тырысады. Қырғыз әрине біздің спортшының мұндай ойын оқып қойды. Қазірше жекпе-жек тең өтіп жатыр. Жұдырықтасуда
қазақ жігіті қарсыласын есе жібере қойған жоқ, сонда күрестен де хабарымыз бар екендігін түсініп отырмыз. Ең бастысы енді осы алғашқы минуттардағы барлау әрекеттерінен іске ауыссақ. Я, Жандос, өте жақсы, міне. Қырғыз жігіті демалуда. Енді Жандостың қарсыласын жас үлкен екендігін айттық қой. Жандос Қасқыр Исабеков. Бұл алматылық жігіттің осындай кәсіпқой аралас шекпе-жектегі лақап атауы. Қазір Жандос көтере алар ма екен? Осы аралас шекпе-жектегі ең танымал әдістердің бірі үш бұрышқа алуға тырысқан қырғыз жігіті, бірақ Жандос оңайшылықпен берілмейді, айттық қой. Жұдырықтасуда, соққы жұмсауда Жандос қырғыздан басым. Осы бір басымдықты ұтымды пайдалану керек. Қане, ұра беруге болады, жоқ. Манас өте сауатты қорғанды. Біздің ойымызша осы бірінші раундтың аяғына қарай Жандосымыз кәдімгідей басымдық көрсете бастады. Міне, әртүрлі айла амалдарды қолдануда. Қырғыз жігіті мысалға тек күрестің ғана шебер екендігін көрсеткен болса, Жандос соққы жұмсауда, сондай ауырту әдістерін қолданып көруде, өзінің сондай жан жақты спортшы екен байқатуда. Иә, не секунданттарын айтқанын түсініп отырмыз. Бірінші раундта Жандос басым түсті, ал секунданттары еш нәрсенің керек емес, ең басы сауатты қорғансаң болды деп отыр. Иә, расында да. Бірінші раундта жеңіске жету үшін біздің спортшымыз көп еңбектенді деген ойдамыз. Алда бізді әлі екі раунд күтіп тұр. Бұл жігіттердің қазіргі аяқ алысына қарайтын болсақ, осы толыққанда үш раундтық жекпе-жектің куәсі болатын секілдіміз. Бұл Манас Темірбеков пен Жандос Исабековтың арасындағы жекпе-жек, содан кейін Асылбек Абдумуталипов пен Олжас Есқараевтың арасындағы жекпе-жек. Енді Олжасты бар, біз жақсы танимыз. Олжас біздің осы аралас жекпе-жектегі әсіресе Алаш Прайд кәсіпқой спорт клубының өкілдері мақтан ететін шеберлеріміздің бірі. Қызылорданың тумасы, жет жекпе-жекте жеңіске жеткен Олжас ең соңғы рет біз осы былтырда Бушидода көрген болатынбыз. Бушидо Қазақстан сынында болған дейін Тараздағы өткен 2019 жылғы 29 наурыздағы жекпе-жектерде біз Олжас Есқараевтың шеберлігіне тәнті болған едік қой. Итак, у нас второй раунд этого поединка. Манас Темирбеков и Жандос Исабеков по прозвищу Каскар. Напомню, что Манас Темирбеков представляет Кыргызстан, и Жандос Исабеков представляет Казахстан. Итак, второй раунд. Напомню, что формула поединка 3 раунда по 5 минут. Разменивают сейчас ударами оба бойца. И в одном из разменов успешно смог перевести бой в партер Манас Темирбеков. И забирает спину. Опасная ситуация для нашего Жандоса Исабекова. Напомню, что в активе Манаса Темирбекова 4 победы болевым приемом. И сейчас попытается провести удушающий прием со спины Манас Темирбеков. Нет, вырывается из захвата. Казахстанский файтер. Сейчас Манас Темирбеков идет на серии из 3 побед подряд. Свой последний поединок он провел на турнире Абадан Файтинг Чемпионшип, где смог одолеть Суната Тагирова единогласным решением судей. Что же касается Жандоса Исабекова, то в его активе 2 победы и 1 поражение. Свой последний поединок он провел на турнире Алаш Прайд в 2017 году. Тогда он потерпел поражение нокаутом во втором раунде. Итак, в позиции бокового контроля находится сейчас Жандос Исабеков. Наносит удары. Прошло уже 1,5 минуты с начала второго раунда. И пока что Жандос весьма себя хорошо показывает в этом отрезке.
идет вперед. Снова несколько ударов и попытка проведения тейкдауна. Есть перевод в партер. И ну, здесь нужно, конечно же, не отпускать своего соперника. Зарабатывать баллы, работать на судей, набирать очки. Потому как, по всей видимости, с досрочной победой, я думаю, что здесь даже и близко не пахнет. По всей видимости, оба бойца уже изрядно подустали к этому моменту. Но пытается сейчас атаковать снизу, лежа на спине. Манас Тимирбеков угрожает все время рычагом локтя. Есть попытка проведения болевого на руку. Выходит из этой ситуации Жандос Изабеков. Очень было опасно, конечно же, для нашего спортсмена. Да, нельзя терять бдительности, потому как в любую секунду может все измениться. Причем крайне, скажем так, неожиданно все может измениться. Снова находится в гарде. Позиции сверху, работает, наносит удары по корпусу и переводит в голову. Но удары, конечно же, без какой-то сильной амплитудности. Работает, как я говорил, уже на судей, зарабатывает нужные баллы. Пытается сейчас использовать сетку для того, чтобы встать на ноги Манас Тимирбеков, но контролирует ноги своего соперника Жандос и наносит удары, несколько ударов по корпусу, по туловищу своего соперника. Напомню, что это полусредняя весовая категория, до 77 килограммов. Снова пытается провести болевой прием снизу сейчас Манас Тимирбеков. Остается чуть меньше одной минуты до окончания второго раунда. И никаких больше активных и опасных действий со стороны двух спортсменов. Не выпускает, конечно же, из партера. Прекрасно понимает Жандос Изабеков, что шансов больше у него для победы именно в этом аспекте. Позиция фулл-маунта сейчас в исполнении нашего спортсмена. Но удерживает сейчас, прижимает к себе Манас Тимирбеков нашего Жандоса Изабекова, не давая ему выпрямить спину, выпрямить осанку. И использует момент и проводит слип и встает на ноги сейчас кыргызский файтер. 30 секунд до окончания и несколько ударов акцентированных пытался нанести боец из Кыргызстана. Попытка проведения оверхенда, но мимо. 10 секунд до окончания второго раунда и джебом пытался достать своего визави спортсмена из Кыргызстана. Тейкдаун и несколько ударов хаммерфистами в исполнении Манаса Тимирбекова. И второй раунд заканчивается у нас. Керемет өткен жекпе-жек. Дәлірге айтатын болсақ, керемет өтіп жатқан жекпе-жек. Себебі алда бір раунд бар. Манас Тимирбеков Қырғызстан. Және оның қарсыласы Жандос Қасқыр Исабеков. Алматының өкілі. Жұдырықтасуда екеуінің де күші басым екендігін байқаймыз. Яғни жекпе-жек қазірше тең өтіп жатыр деп есептеуге себеп жеткілікті. Осыған дейінгі қырғызстандық пен қазақстандық спортшылардың арасындағы жекпе-жек тең нәтижемен аяқталды ғой. Ал бұл жерде міне көрдіңіздер ғой, екеуі бір-бір мәрте ауырту әдісін пайдалануға тырысып келген. Осы және де келешектегі алда келе жатқан жекпе-жектердің жобасы 5 минуттен 3 раунд. Аса қадірлі спортсүйер қауым, осы жекпе-жектегі соңғы 3-ші раунд қолдау көрсетейік ардақты ағайын. Не Жандос Исабековке барша қолдау көрсетуде. Бұл біздің Болат Манарбек 77 келіге дейінгі салмақ дәрежесіндегі шеберлеріміздің бірі. Екеуі де 77 келі салмақ дәрежесінде сынға түседі.
енді көп күш жұмсалғандықтан да спортшыларға соңғы раундта енді осы октагонның еденінде көбірек уақыт өткізуге тура келетін секілді. Не соңғы раунд. Я асығудың ешқандай қажеттілік жоқ. Ақыры үшінші раундқа жеткеннен кейін қазір біздің команданың өкілдері Жандосқа мейлінше бокс тасқан жөнде ойлаған секілді. Я бұл кез келген осындай аралас шекпе-жек сындарындағы басты ұстаным. Я бокс тасуға әбден болады міне. Көріңіздер ғой. Қырғыз мейлінше жақындауға тырысуда. Ал Жандос белгілі бір қашықтықтан ұзамауға тырысуда. Тағы бір тейкдаун жасау әрекеті. Қазір өзіне тартып көрер ме екен? Олай сырт көзге Манас Темірбековтің әлеуеті жоғарылау секілді көрінеді. Бойшаң, жас. Алғашқы ширақ көрінгі, бірақ Жандос өзінің қарсыласын дер кезінде сабасына түсірді. Қазір төреші спортшыларды ажыратып жіберуге тиіс секілді. Себебі бұл жерде екеуінің де ойы демалып алу. Бокстасып көру керек. Қазір бокстасу. Бокстасуда біз Жандостың шыбасы мекендігін көргенбіз. Өте сауатты қорғануда міне. Қарсыласының джептерінің бірде бірі біздің спортшыға сонда бір алаңдататындай бола қойған жоқ. Өте жақсы. Бүйірден соқты. Бұл жол екеуінің де жұдырықтар ауа қармап қалды. Енді осыған дейінгі 13 минут бойғы кескілескен шайқас оңай тиген жоқ қой. Төрешілер үшін өте жауапты жекпе-жектердің бірі. Міне қырғыз ақыра біздің спортшының боксына өзінің лайықты жауап бере алмайтындығын түсінгеннен кейін күресуге бел байлады. Тейкдаун жасау әрекеті. Жандосқа қазір жылдам орнынан тұрып кету қажет. Болмаса Манастың күш алып кетуі әбден мүмкін. Сондықтан да Жандос қазір енді мойнынан алу қиындау болады бұл жерде. Сондықтан да мүмкін солға қарай сәл аунап барып мүмкін қылқындыру әдісіне жүгініп көретін шығар. Я Жандосқа қазір мейлінше өзінің секундантарының айтқанына құлақ асуға тырысу қажет. Я бұл жерде төреші спортшыларды ашатпайды. Себебі қырғыз жігіті қазір қарсыласын өзінің құрсауына алып соққы жұмсауға тырысады. Я Жандосқа қазір жинал деп жатыр өзінің секундантары. Бокспен аяқтау керек осы шекпе-жекті. Қазір соққын дәл жұмсауға тырысуда. Екеуінің де ойы әрине нокдаун. Енді нокаутқа күштер жете қоймас. Қырғыз тағы да бір мәрте қарсыласын жерге жығып алды. Жандосқа тек қорғанысты ойлаудан басқа амал жоқ. Я раундтың аяғына таман біздің қарсыласымыз күш ала бастағандығын көріп отырмыз. Я бұған дейін жекпе-жек тең өтіп жекелеген сәттерде қазақстандық басым болған. Десек енді не қырғыз жігітінің де біз осы жекпе-жектің соңғы секундтарына біраз күш сақтағандығын түсініп отырмыз.
Екеу үшінде өте ауыр жекпежек, екеу үшінде өте маңызды жекпежек. Жандос Исабеков Қазақстан, Манас Темірбеков Қырғызстан. Соңғы раундтың соңғы секундтары. Қазір төрешілер өздері кеңес өткізуде. Сонымен ұрыс аяқталды. Қырғыз жігіті де жарады. Біздің спортшымыз аянып қалған жоқ. Бір-бірлеріне дән риза жігіттер. Жандос Исабеков пен Манас Темірбеков. Дәл осы қазір ғана көздер үшін осы көктемдегі ең маңызды жекпе-жектерінің бірін аяқтады. Екеуі бір-бірлеріне дән риза. Төрешілер үшін ауыр жекпе-жек болды деп айттық қой. Бірақ Жандос Исабеков өзіне риза емес секілді. Бұл жақсы, спортшының өзіне риза болмау. Жекпе-жек аяқталғаннан кейін спортшы өзіне риза болмаса, демек әлі де ұмтылатын биік бар деген сөз. Яғни спортшының әлі де болса жеңіс үшін көп еңбектенуге мүмкіндігі бар деген сөз. Қазір төрешілердің шешімін күтудеміз. Большинством судейских протоколов одержал боец в синем углу октагона Манас Темірбеков. Манас Темірбеков жеңіске жетті. Бұл жекпе-жекте я үшінші раундтың аяғындағы күресі бұл спортшыға басымды алып келді. Біздің құрметті қонақтарымызды шақырамыз. Дамы и господа, қазір спортшыларға арнайы сыйлық тапсыру үшін құрметті қонақтар октагонның ортасына шықпақ. Дегенмен біз үшін қызығы бұл әрине алдағы Олжас Есқараев пен Асылбек Абдулмуталиповтың арасындағы жекпе-жек. Және 17-ші жұп Тұрғыналы Абдуллаев Қырғызстан және қаршыға Дәуітбек Қазақстан. Өте қызықты сын болады деген ойдамыз. Естеріңізге сала кетейін, қаршыға сөз жоқ. Біздегі ең мықты спортшылардың бірі, ерекше сенім артатын жұлдыздарымыздың бірі. Қырғыз жігітінде көпшілік мақтайды. Ал Асылбек Абдулмуталипов пен Олжас Есқараевтың жекпе-жегінің басталуына дейін әлі біраз уақыт бар. Сондықтан да біз алда әлі қалған үш жекпе-жектің бар екенін естеріңізге сала кетеміз. Не қырғыз жігітінің әсіресе үшінші раундтағы жақсы ұрысқан сәттерін қайталап көріп отырмыз. Өте керемет жекпе-жек кеші Түркістан. Осы Түркістан облысының басты қаласынан ұйымдастырылып отырған алғашқы қазспорт телеарнасының тарихындағы спорттық телекөрсетілім. Ертүріктің бесігі болған осы қасиетті шаһар алдағы уақытта еліміздегі үлкен ірі спорт орталықтары